моластық жинаудың сыры неде? Нарықтан қалай орын табуға болады? Сіз ауыл шаруашылығымен айналыспасаңыз да, бұл саланы айналып өте алмайсыз. Азық-түлік бағасы неге қымбаттайды? Өңдеу саласын өрге қалай сүйрейміз? Оқиғалар, сарапшылар пікірі және жеке тәжірибе. Агрокейзет ауыл шаруашылығының әлеуеті туралы бағдарлама. Әркімге, әрі бәріне қатысты. Армысыздар, мен Руслан Сейтхан. 2019 жылғы дерек бойынша Қазақстанда 5 миллион 800 мың тонна сүт өндірілген. Сүт тапшылығынан қайтсек құтыламыз? Саланың дамуына не кедергі? Сарапшы пікіріне құлақ түрейік. Ішкі нарықта 1,7 миллион тонна сүт жетпейді. Осы көлемді Қазақстан сырттан әкелуге мәжбүр. Сарапшылар бұл мәселені сауын сиырлардың сүттілігін көтеру арқылы шешуге болады дейді. Ол үшін не істеу керек? Егер де малдың басын көбейтсек, оны 3,5 миллионға жетіру керек. Қазір бізде 2,5 миллион бас. Сондықтан ол өсіру үшін тез уақытта ол мәселені шеше алмаймыз. Солтүстіктегі мамандандырылған екі шаруашылық Канададан асыл тұқымды Голштейн фриз сиырларына келді. Осы екі шаруашылық орта есеппен бір сиырдан жылына 9000 тоннадан 9,2 миллион тоннаға дейін сүт өндіреді. Өнімділігі жоғары ірі шаруашылықтар елімізде көп емес. Негізінен орта және шағын шаруашылықтар. Олардың малы асыл тұқымды емес. Сондықтан осы шаруашылықтарға мемлекет мал басын асылдандыруға көмектесуі керек. Өзіміздің отандық асыл тұқым малдар бар. Алатау ма, өнген Әулиеата сүтті. Олардың сүттілігі жыл бойы 3,5-4 мыңға жетеді. Сарапшылардың пікірінше мал басын асылдандырудың шығыны аз, тағы бір жолы бұл қолдан ұрықтандыру. Асыл бұқалардың ұрығын пайдалансақ, бір жылда 25-30 килограмма дейін бір басқа сүт қосылады. Мал басын жақсартудан басқа мал азығын дайындау, оған шөп, фураж құрамына жүгері қосу, рационды ғылыми негізбен дайындау керек. Ақуыз дейміз, белок, май, оның ішінде клетчатка дейміз, оның ішінде минералдық заттар, макро, микроэлементтер деді. Жағы рацион жасағанда осындай көрсеткіштерді нормамен салыстырып сиырларға береміз. Рацион тек өнімділікті көтеріп қана қоймайды. Оның мал денсаулығына да пайдасы зор. Шынтуайтына келгенде көптеген сүт өндіруші фермерлер артық шөп қорын жасай алмайды. Мысалы, 2020 жылы көптеген өңірлерде қуаңшылық болды. Нәтижесінде ауыл шаруашылығы тауарын өндірушілер мал азығының жетіспеушілігімен бетпе-бет келді. Егер де соларға дұрыс көмек берсек, олар сүрлем дайындайтын болса, шөптің сапасын жөндейтін болса, комбикормдарды алатын болса, сонда олардың сүтін пайдалғанда сиырлардың басын 3,5 миллионға жеткізбей-ақ, жаңағы айтқан 7 миллион, 7,5 миллион сүт шығаруы болады. Жем шөп дайындаудан бастап, сиыр сауылғанға дейін автоматтандырылған технология қолданудың маңызы зор. Сүт өндіру экономиканың басымдық берілген саласы. Бүгінде сүт өндірушілер мен ғалымдардан ұсыныстар түсуде. Ауыл шаруашылығы министрлігі олардың ұсыныстарын жаңа бағдарламада ескеруге уәде етіп отыр. Біздің түсірілім топ сүт өнімдерін өндіруге мамандандырылған Орталық Азияда тұңғыш рет робот сауыншыны енгізген кәсіпорынға барған еді. Өндірістік орталықта автоматтандыру, адам еңбегін азайту, өнімділікті көбейту басым бағыт ретінде қарастырылған. 2014 жылы мұнда Канададан 350 бас асыл тұқымды сиыр әкелінген. Агрохолдинг Қазақстан бойынша бірінші болып швециялық сауыншы 6 роботты өндіріске енгізді. Бұл технологияны 2014-тен 13-тен бастап қолданып жатырмыз. Тәулігіне 24 сағат қосылып тұрады.
Роботта арнайы ұяшық бар. Онда сиырдың қанша сүт бергені жазылып тұрады. Әр сиырдың мойнындағы радиомагниттік микрочип малдың электрондық құжаты. Онда малдың салмағы, дене тұрқы, жасы, тамақтану рационы, емшектерінің орналасу радиусы секілді деректер енгізіледі. Бір аппарат тәулігіне 3 реттен 60 сиыр сауады. Мын сиырдан бүгінгі күнде 400 сиыр сауылып жатыр. Тәулігіне 12 тоннадан астам сүт тапсырамыз біз. Әрине, мұндай роботтар арзан тұрмайды. Компанияның маркетингтік зерттеуі бұл технологияның тиімділігін көрсеткен. Мысалы, мал ешқандай стресс алмайды, ешкім малды айдамайды. Сиырларда сауын уақытын сезетін рефлекс пайда болады. Төлдеген малымыз, құнажындарымыз қазіргі күнде орташа 57 литр сүтке дейін беріп тұр. Робот сауыншы сиырдың желінін жуып, зарарсыздандырып, сауынға дайындайды. Аппарат тазалықты өзі қадағалайды. Бұл өнімнің сапасына әсер етеді. Еліміздегі сүттің 80% отбасылық фермаларда өндіріледі. Ал қазіргідей қысылтаяң пандемия кезінде олар ауыл шаруашылық өнімдерін өндіруде сенімді серіктеске айналды. Біз бүгін Алматы облысы Еңбекші Қазақ ауданында орналасқан Сейсенбаевтардың отбасылық шаруашылығына келе жатырмыз. Бұл шаруашылық сүт өндірісімен айналысады. Сәлеметсіз бе? Қалдарыңыз қалай? Малжандарыңыз аман есен ба? Қонаққа келіп қалдық сіздерге. Қош келдіңіздер. Ал енді онда мен сіздерді қора жаймен таныстырайын, шаруашылықтың жайдың жағдайын көрсетейін сіздерге. 2018 декабрінде 2019 январь айында осы қораға малдарды әкеп кіргіздік. Мінекей содан бері осы қолымызда малдар. Мұның пародасы, енді орысша айтқанда чёрный пёстр газетейн дейді. Негізінде бұл сиырлар күніне 3 рет сауылатын сиырлар. Күніне 20-25 литр сүт береді. Ал енді қазіргі қыстың жағдайында кішкене сүт азайғанына байланысты, сонан кейін туатын сиырлар буаздарды шығарып жатырмыз. Соларға байланысты қазір 20 сиыр сауылып отыр. Не себепті осы сүт өндірумен айналысуға бел бұлдыңыз? Алғашында ойлағанбыз, мал бордақылаймыз ба деп. Мал бордақыласақ енді оған төзім керек. Ал енді мына сүт қанша дегенмен күнделікті табыс. Сонан кейін адам кішкене қызығады мындай неге. Өзі ұмтылып осы хозяйствоны ашам деген қызым болатын. Енді осы жерде болысып жатқан жаңа өзімнің кейінгі балам бар. Біз бірінші партияны алған уақытта 23 миллион алдық. Әр сиырға 150 мың теңгеден субсидия қайтарылды бізге. Енді мына екінші партияда да сонда 23 миллион алдық. Январьдан кейін бұйырса оны аламыз енді. Көмек сол. Жем. Бұның ішінде витамин де бар, кальций де бар, жүгері де бар, тұз да бар, бор да бар, бәрі бар ішінде. Астаны сиырлар керек кальций. Сөңі жымық та бар. А қазір жемді біз екі мезгіл көбіріктен беріп атырмыз да, сүте оғаны таза сиырсып беріп атырмыз. Жем чөп жағына көбірік бізге қаржы бөлінсе жақсы болатын еді. Жем чөп өзімізден болған дұрыс. Әзірше сатып алып жатырмыз. Сөз сауыннан кейін шығарамыз. Мына жақтағы күндізгі жіберетін навестеріміз бар. Сол жақтарға шығарамыз, дем алады. Сиырлар жүріп тұрады. Бір орында қақиып тұрмайды. Тұяқтар өспейді, сол үшін жүрістері де көбірек бұлардың. Мыналар ұрғаш танылар. Еркектерін сатып жүрген біз ұрғаш таныларды жаңа мал басын көбейту үшін деп ұрғауды біріншінікін алып қалдық. Кешкі сауынымыз басталып жатыр, көріп отырсыздар. Бірінші өшіріп желінде таза жуып, тазалықты сақтап, астыларын таза ұстап, мінекей сүтті сауып жатқан сауыншымыз аты Алеся. Бір сиыр сауынға 10 минут тайма екен, ары кетсе 10 минут кетеді. Осы 22 сиырды біз бір сағаттың көлемінде сауып кетеміз. Сосын сүттерімізді құйып бәрін үйімкісқа апарып құямыз да, сосын кейін түнімен жұмыс істеп суытылып тұрады сүт. Қазір мыналар екінші тұма болғандықтан 28-30 литрға барып жатыр бір сиырдан. Қазір сүттері жақсы, майлылығы 4, көтерілді жақсы. Күн ара бір тоннадай өткізіп жатырмыз қазір. Жаман емес нәтижеміз. Енді болашақта жаңағы арт жағындағы арықты көріп тұрсыздар, соған транспортер орнатсақ, сонан кейін навозды соныменен токпен жүргізсек дейміз. Сонан кейін сиырды сауған уақытта мұнараға бір турбалар орнатамыз. Сонда үйім қысқа тұрып жаңағындай қолмен тасымаймыз. Үйім қысқа сүт тікелей бара беретіндей жағдай келтіреміз деп отырмыз. Көктемге бұйыртса сонда. Сондай планымыз бар. Біз шаруаның бір күніне куә болдық, ал оның жұмысы әлі жалғасып жатыр. Шаруа өндірген сүт ертең сіздің дастарханда тұрсын. Отандық агроөнеркәсіптік кешенінің ахуалын Агрокезет бағдарламасынан көріңіздер. Аман, сау болыңыздар!